Сәлем. Бүгін самса чупа-чупс жасаймыз. Дастархан санын беретін өте ерекше самса түрі. Дастархан санын келтіреді және де балаларға өте ұнайды деп ойлаймын. Чупа-чупс сұрағанда алдап самсаны берсеңдер болады чупа-чупс орнына. Яғни ингредиенттерді жазып қойдым. Сол ингредиенттерге қарап, май, бір жұмыртқа дана, майонез немесе қаймақ, дәндеуіште тұз, қант, өз қалау бойынша қосастыра, разрыхлитер немесе содаға уксусты шинковать етіп қосыңыздар болады. Үстіп жақсылап иін қандырып иіріп аламыз және оны орап қоямыз. Жарты сағатқа қойып қоямыз бетін жауып. Салмасына келер болсақ, салмасына фарш әрине, пияз бір дана, картоп бір дана, дәмдеуіштер өздеріңіз қалу бойынша қосасыздар, тост және де салонка печеньесі сәнде үшін, яғни чупа-чупс самсасын шығару үшін керек. Және де сәнге мак қосамыз. Мына пиязды алдымен турап аламыз, фарштың үстіне саламыз. Одан кейін картопты теркадан өткіземіз. Құйрық майды жақсылап турап алып, үстіне саламыз. Сосын дәмдеуіштер тұз сеуіп, жақсылап араластырамыз. Қамырды жақсылап, домалақтап, турап алғаннан кейін, кесіп алғаннан кейін, жақсылап жайып, үстіне осы фаршты салманы қойып, яғни салонка печеньені тұрғызып қоямыз. Сөйтіп айналдыра, әдемілеп, видеода көрсетілгендей, жақсылап ұраймыз. Сонда чупа-чупс самсаның формасы шығады. Және де осы самса чупа-чупсты жұмыртқаның сарысына батырып айналдыра, үстіне мак сеуіп, духовкаға жарты сағат немесе 40 минутқа қойып, 180 градусқа қойып пісіріп аламыз. Енді осы видеоны достарыңызбен бөлісіп қойыңыздар, баға беріп лайк басып қойыңыз. Сіз үшін лайк басу оп-оңай, ал мен үшін өте маңызды. Вау как вкусно YouTube каналыма тіркеліп, әрі қарай бұдан да қызықты, өте ерекше рецепттермен сізбен бөлісемін. Дастарханыңыз ерекше болу үшін менің каналыма тіркеліп кетіңіздер. Сау болыңыздар, астарыңыз дәмді болсын. Вау, как вкусно каналыма тіркеліп, келесі рецепттерге көшейік.